Жаяу Муса деген енді қазақ музыка тарихында, жалпы қазақ мәдениетінде ойып тұрып орын алған үлкен композитор, үлкен біздің мына виртуоз дейді ғой. Осындай дарынды, асқан талант болып дүниеден өткен адам. Жалпы өмір сүрген уақытына кеп тоқталуымыз керек. Жаяу Мұсаны кім деп ажырататын болсақ, оның өскен ортасын, өмір сүрген ортасын толығырақ зерттегеніміз абзал деп ойлаймын. Жаяу Мұса мына өзіміздің Павлодар өңірінде 19-шы ғасырда дүниеге келген өте білімді, сауатты әнші, өнерпаз болған адам. Мына біздің Қызылжарда да бұл Қызылжардан өтіп, Омбыда қаласында одан өтіп әрі қарай Еуропаға дейін өтіп кеткен, сол жаққа дейін біліміз деп осы қазақ музыка тарихында көптеген жаңалықтар алып келген адам. Жалпы енді өмірінің жастайынан енді қиыншылықты көп көрген адам, анасы ерте қайтып, жаңағы әкесі дұрыс қарамайды. Содан жалданып, байлардың ауласында жұмыс жасайды. Мына Жаяу Мұса деген кезде біздің есімізге бірден Ақсиса деген ән есімізге оралады. Өздеріңіз білетіндей, 300-ге атым мәлім Жаяу Мұса деп айтылады, шырқалады ғой. Бұл Ақсиса жалпы шығармаларының тарихын, оның тақырыптарын алып қарайтын болсақ та, бүгінгі күні өте актуалды, сол 19-шы ғасырда айтып кетсе де, бүгінгі күнде ондай оқиғалар кездесіп жатады. Бұл ең бір жаңағы айтып отырмын, көп танылған тақырып ол осы әлеуметтік теңсіздікке арнап осындай әндерді көбірек шығарған. Әрине, махаббат лирикасына да, табиғат лирикасына, туған жерге де көптеген әндері бар. Мысалға айтатын болсақ, жаңағы Баянауыл, өзінің туып өскен елді мекені, Баянауыл деген бір тамаша әндері бар. Мына махаббат лирикасында Ләйлім, Сұрша қыз деген сынды әндері бар. Ақша шақ деген, қазақ сал-серілерімен салыстырған кезде бұл кісі көптеген жаңалық алып келген. Яғни Еуропаға бардық дедік қой. Одан кейін орыс мәдениетін де меңгерген. Соның арқасында қазақ даласына әлі сіңісе қоймаған сол заманда ритмдарды алып келеді, ырғақтарды. Ол жаңағы мазурка болсын, жаңағы полькалар болсын, жаңағы осындай бір біздің музыка мәдениетімізде әлі қазақтың құлағына сіңбеген ритмдар ғой сол заманда. Мысалға мазуркалар, жаңағы айтып отырмыз ғой, вальс ырғағы болсын. Міне осының барлығын өзінің әндерінде байқауға болады. Жаңа ойымызды жинақтай келетін болсақ, жаңағы ең бір актуалды тақырыбы бұл кісінің қозғаған өмірінде осы бір қолтаңбасына айналып десек болады. Ақсиса әні бұл бай манаптармен күрес. Олардың озбырлығына, олардың халыққа жасаған әділетсіздігіне қарсы үндеуі Жаяу Мұса бабамыздың. Мысалы Ақсиса әні заманда сол Баянауыл өңірін төңірегін билеп тұрған Мұстафа мен Мұса атты ел басқарған азаматтар болған екен. Жалпы кейбір кездерде халыққа тізесі батып жүрсе керек, оны мына біздің әдебиетімізде де жазады көбірек. Сол халыққа тізесі батқан кезде Жаяу Мұса бабамыздың шығарған Шормановқа деген әндері бар. Хаулау деген әні бар. Ақсиса атты әні бар. Шорманның Мұстафасы атымды алып, атандым сол себептен Жаяу Мұса дейді. Жалпы енді елдің ішінде жаңағындай кім жақсы көреді өзін жаңағы шындықты айтып қойып, өзін масқара қылған адамды кім жақсы көреді? Сондықтан жаңағы өзінің байлығын, өзінің билігін пайдаланып, жаңағы осы Жаяу Мұсаның атын тартып алған деседі әңгімелерде. Содан кейін осы Ақсиса әні шығып отыр ғой енді. Жалпы әндерінің тақырыптары жаңа саналуын, және де әндерінің деңгейде өте биік деңгейде. Яғни жаңа Ақсиса болсын, Хаулауы болсын, Баянауылы болсын, кез келген адам ол әндерді айта алмайды.
ол үшін арнайы білім алу керек. Жаңағы кең диапазонды өте жоғары деңгейде шығарылған әндер ғой. Жалпы енді айта беретін болсақ, шығармашылығында да енді өмірінде де көптеген қызықты оқиғалар бар. Жалпы мына жаңа Шорманның мұсасы да, Мұстафасы да ел билеген жаңағы қатты адамдар болса керек. Бірақ совет мына біздің осы тарихымыз айтылар кезде мына кеңес үкіметінің жалпы советтік идеологияның көп ықпалы болды. Байлар мен кедейлер теңестіру мақсатында байды жаман кейіпкер қып көрсету, кедейді жақсы кейіпкер қып көрсету бұл советтік идеологияға өте тиімді болып отырды. Шорманның мұсасы да, Мұстафасы да біз жаңа Ахсисаны тыңдаған кезде жаман кейіпкер сияқты болып көрінеді. Бірақ ол жаяу мұса ол жерде бұл Мұса мен Мұстафаны жаман қып көрсетейін деген емес. Бұл жерде тек шындық жатыр. Әркімнің өз ақиқаты бар ғой. Ал шынына келетін болсақ, сол заманның байлары, би болыстары күллі бір елді қаңғыртпай ұстап отырған, елді жаңағы әлеуметтік жағдайын өте жақсы деңгейде, материалдық тұрғыда өте жақсы деңгейде халықты ұстап отырған, шынына келетін болсақ, сол заманның қайраткерлері, сол заманның байлары. Бүгінгінің байымен салыстырып отқан жоқпын. Сол заманның байлары мысалға жетімін жылатпаған, жесірін қаңғыртпаған, шыны керек. Бүкіл елді сол заманда мысалға бір кедейдің өзінде алдында 10 шақты сиыры, 30 шақты қойы болған мысалға деймді сол заманда. А бүгінгімен салыстырған кезде екеуі жер мен көк дейді. Сондықтан ол заманда кейін советтік идеология бізге жаңа байды жаман қып кейіпкер қып көрсету оларға тиімді болып кетті. Сондықтан осындай жаңағы неше түрлі алып қашпа әңгімелер бұл төңіректе бола береді. Бірақ шындығына келген кезде осы. Бірақ енді халыққа жаңағы сол Мұса мен Мұстафаның зесі кейбір жерлерде батқаны да шындық. Одан кейінгі енді жаяу Мұсаның өзінен де көптеген енді болады ғой тілінен табады адам енді бірақ адамға өнер бергеннен халықтың мұқтажын жоқта дегеннен кейін ол оныкі де айту азаматтық парызы осы кезде енді ауылдың сыртынан дейді атқа мініп алып былай да шабады дейді жаңағы әнін айтып байларды енді жаңағы Мұса мен Мұстафаны даттап былай да шауып өтеді дейді. Содан енді мына шауып жүрген кім атын тартып алыңдар деген ғой. Сөйтіп атын тартып алған екен дейді. Енді бірақ сол кезде Исабек Ишан деген өмір сүріпті. Мен бір сіздерге бір әңгіме айтайын. Исабек Ишан өте елге сыйлы көріпкел адам болған дейді. Ақсақал ғой. Сол Мұстафаға келіпті дейді бір күні. Бір күні Мұстафаға келіп атынан түсіп жатса, дәстүрге сай алдынан шығып қарсы алу керек, атынан түсіріп алу керек қой. Сөйтіп жаңағы сол дәстүрге сай Мұстафа күтіп алған екен. Содан ақ үйге кіргізіп, қонақ қып күтейін деп, ең әуелі қазақ білесіздер тостағанға толтырып қымыз береді. Сол қымызды өз қолымен құйыпты дейді Мұстафа. Құрметті қараңыз ақсақалға деген. Сол құйып жатқан кезде ақсақал айтыпты Исабек Ишан. Қарғам толтыра құй депті. Толтырып құйыпты. Тағы да үстінен құй депті. Көрініп тұр, тостағанның көлемі көзге көрініп тұр. Содан енді құйсам жаңағы толып тұр. Содан қолын алып енді ұсынып жатса тоқтай тұр деп айтады жаңағы ақсақал. Енді сен бұны шайқа деп айтады дейді. Ойбай ақсақал бұны шайқасам қазір төгіледі ғой қымызымыз деп айтады дейді. Онда айналайын қарған Мұстафа сен де шайқалмай жүр деп айтады дейді. Мінекей бұл сол заманда әркімнің былайша асып тасып бара жатқан кезде орнына қоятын жөн сілтейтін ақсақалдарымыз болды. Ақсақалдыққа жеткен қариялар болды. Бүгінгі күнді айтпай ақ қояйық. Ақсақалдыққа көбісі жете алмай жатыр. Шормановқа деген әнінде жаяу Мұса да айтады. Шайқалмай жүр деген сияқты ойды.
Енді болады ғой, жаңа жаңылмайтын жақ сүрінбейтін тұяқ болмайды. Халыққа кейде жаңа соның арқасында дейсі батып кетіп жатыр. Бірақ соның барлығы тәрбие. Елдің ішінде іріткі болмау. Түпкі әр жағын ойлап қарасаңыз, жаңағы Шормановқа деген әнде былай айтады. Тасыған, төгілер тасығанның мейманасы дейді. Төгілер тасығанның мейманасы деп Шормановқа қаратып айтып тұр. Қазір байларды көрсе, бәріміз алдында именшектеп, ешкім оған сын айта алмайды. Бұны сын деп қабылдау керек. Жаяу мысаның айтқан сыны. Сөйтіп ол байын дұрыстап жатыр, жаңағы қоғамды дұрыстап жатыр. Ал бай адам, жаңағы ел басқарған адам әрине қоғамды ұстап отыр ғой тізгінінде. Сондықтан ел бұзылмайды деген сөз. Мына үлкен бір қазақтың нақыл сөзі бар ғой. Ет сасыса дейді, тұз себер дейді. Тұз сасса не себеді? Ойланатын дүние, иә? Сондықтан неге жаңағы жаяу мысаның тақырыбы целый бір Шормановтарға арнап үш бірдей ән жазып тастаған? Одан да көп шығар. Бүгінгіге танымалы үш әні. Соншама уақытын, соншама өнерін, күш-жігерін неліктен Шормановқа жұмсап жатыр ол? Басқа да тақырып жетіп жатыр ғой. Бірақ бұл жерде қоғамның бүлініп кетпеуі ғой бар мәселе. Енді қатты былай талқыға салынатындай әндерінің тексті, мәтіндері қатты бұрмаланды деп айта алмаймыз. Енді ол жерде бірақ жаяу мысаның қасында жүрмегеннен кейін былай да айта алмаймыз, былай да айта алмаймыз. Бүгінгі күнге енді сонда қазақ руханиятына, қазақтың мінез құлқына нұқсан келетіндей бұрмалау көрінбейді. Толығымен жеткен деп айтуға мүмкін емес. Себебі бұндай жаңа Ақсиса сияқты ән шығару, Баянауыл сияқты ән шығарған адамда бұдан да көп әндер бар деп ойлаймын. Себебі ол мына адамның жаңағы сезімталдығынан, одан қырағылығынан, одан жаңағы сол жаңа ең бірінші сезіну ғой, содан туындайды ғой. Ал енді ол қоғамда да Мұстафадан да басқа тақырыптар болды, неше түрлі дүниелер болды, сондықтан оның барлығынан қалыс қалды деп айта алмаймын. Мына біздің жерімізге переселендердің келуі, жалпы идеологияның бұрмалануы, ақырын-ақырын осының барлығын көз ашық, көкірегі ояу композитор ғой, білімді адам. Сондықтан соның барлығын жаңағы елеңдеп өзінің жадынан шығармалар туындады деп ойлаймын. Енді мына тағы да айта кететін жағдай, ол кісінің мандалинде ойнауы, скрипкада ойнауы, күйсандықта ойнауы. Бүгінгі біз пианино дейді ғой, пианинода ойнауы. Ол көп дүниенің, көп дүниеден хабардар екендігін бізге түсіндіріп тұр осының барлығы. Ең бір салсерлердің тақырыбы ол айтатын, жырлайтын әлеуметтік теңсіздік. Ақан серіде де бар ол. Ол Біржан Салда да бар. Біржан Сал айтады ғой. Бұрынғының бейіндей би қалмады, бүгінгінің бейіндей ми қалмады. Хатым Құран болмаса молдалардан өлікке тамнан басқа сый қалмады. Бұрынғының билері тәмәм болды, бүгінгінің билері жаман болды. Арғымақтың аяғын арқан шалып, есек озып, бәйге алған заман болды дейді. Міне, ұқсастық. Яғни, салсерлердің сол замандағы тек қана хәләләу, әләләу деп, қолына домбырасын алып, қазақтың кең даласын аралап, қазығарта жеп, қымыз ішіп, қызғырқыммен ойнап күлу емес салсерлердің ол заманда міндеті. Біз кейін мына айтып отырмын ғой, жаңағы сыртқы факторлардың әсерінен бізге басқаша ой қалыптасып жатыр да. Салсері деген жаңа сол той томалақта ғана жүреді деген сияқты. Жоқ. Ол заманда осындай шындықты бетке айтып, мысалға жай жүрген қара, жай жүрген жұмысшы, қойшы болсын, малшы болсын, басқа етікшісі болсын, барып жаңағындай сын айта алмайды би болыс болып отырған адамға. Мінекей осында елдің сөзін сөйлеген қайраткерлікпен айналысқан ғой жалпы шыға айтқан кезде. Мен енді әндер көп, ақшашақ,
Киргизский жарменке деген әні бар. Құлбай бай деген жаңа әзілге толы әндер бар. Айтып отырмын ғой, сан алуан тақырыпта. Осы әндерін орындаймын. Жаңағы Ақсисасын, Шормановқа деген әндерін. Осы ең басты әндері осылар, осыларды орындап жүрміз. Біздің мемлекеттің жастарына жан жақтан шабуыл жасалып жатыр. Ол әлеуметтік желіде бала кірді, қазір шығарып алу қиын. Мына телефон деген дүниені дұрыс пайдалана алмау. Интернет деген дүниені тура дұрыс бағытта пайдалана алмай жатыр біздің жастар, өкінішке орай. Оған жастар кінәлі емес. Бұл үлкен мемлекеттік құрылым, мемлекеттік жүйеде зерттеліп, сол жақта шешілетін сұрақ. Еуропа шабуыл жасайды. Орыс мәдениеті, орыстандыру саясаты, арабтандыру саясаты. Осының барлығы шабуыл. Ал енді сол жастар өкінішке орай біздің ұлы Абайымыз тіпті жаяу мұса тұрмақ. Біздің ұлы Мағжанның шығармаларын оқуы, оны іздестіру, оны қарауы өкінішке орай төмен. Жаяу мұсалар, Біржан Салдар 19-шы ғасырда туып, өз замандағы сол шындықты айтып, соны жырлап кетті ғой. Енді бірақ сол заманда не деген бақытты деймін де, тыңдаушылар болды өздерінің. Тыңдаушылар. Бізге дейінгі мына 80-90 жылдарда да тыңдаушы болды қазақ өнерін тыңдайтын. Кәдімгі қоғам болды, кәдімгі көрермені болды өзінің. Ал өкінішке орай біздің ғасырда міне дәл қазіргі күні тыңдарман сирек кетті. Бірақ сирек кетті екен деп кейбір менің әріптестерім бұл өнерді тастап жатқандар бар. Кейбіреулері шын мәнінде түсініп, бұл қоғам түсінбесе де бұл өнерді. Біздің міндет келесі қоғамға жеткізу көпір ретінде. Мына Алмас Алматов деген белгілі жырау біздің ұстазымыз айтып отыратын. Біз өнерге бір күнде келген жоқпыз. Және бірақ күнге келген жоқпыз дейтін бізге. Өнердің көші дейді. Анау сол қазақ мәдениеті, қазақ өнері қай кімнен басталды? Асан Қайғы дейікші примерін. Қорқыттан содан бастап өнердің көші шайқалып келе жатыр дейді. Қасымыздан өтіп бара жатыр дейді. Ол бізсіз-ақ келесі 22-ші ғасырға жетуі мүмкін дейді. Жете алмай жатқан біздің қоғам, осы қоғам сол көшке ілесе алмай жатқан. Сондықтан бұл үлкен трагедия. Шамамыз келгенше шәкірттер тәрбиелеп жатырмыз. Шамамыз келгенше үйретіп жатырмыз. Ертең сол шәкірттерге үміт артамыз. Өзімізде әлі аттан түсе қойған жоқпыз. Барынша осы сал серілердің қазақтан өткен жыраулар, небір жаңағы келелі кеңеске араласып, небір ұлт тағдырын шешетін дүниелерге араласқан ғой. Мінекей солардың қалдырып кеткен мол мұрасын шамамыз келгенше үйретіп жатырмыз.